Шетелде оқитын 2000-дай студент еліміздегі жоғары оқу орындарына ауысты. Білім және ғылым министрлігі өкілдері мәселені реттеуді тамызда бастаған. Нәтижесінде жастар елге орала бастады. Оларды қолдау мақсатында жедел желіске қосылып, құжат ауыстыру рәсімі жеңілдетілген. Студенттер мемлекеттік бағдарлама арқылы емес, өзге бағыттар бойынша білім алған. Басым бөлігі Еуропа мен Орта Азия елдерінен келді. Көбі Алматы мен Нұр-Сұлтандағы оқу орындарын таңдаған. Мамандар шалғайдағы студенттерден тағы ұсыныстар болуы мүмкін екенін айтады. Себебі шетелде оқу кешірек басталады. Ең бірінші осы пандемия салдарынан, екінші қазіргі кезде оның ақылай өз бетінен оқығандықтан сол ақысын төлеуге мүмкіндіктері болмайды. Және әрине көпшілігі үшінші тағы бір себебі өз еліне қайтып оралу. Себебі мынандай қауіп-қатер көп және туындап отырған заманда олар өздерінің ағайын туысқандарының қасында болғысы келеді. Ал Ресей шетелдік студенттердің кіруіне рұқсат берді. Осы айдың соңына дейін арадағы шекара ашылған елдердің бірінші курс студенттері білім алу үшін Ресейге бара алады. Тек коронавирустың таралу қарқыны жоғары елдер үшін әзірге рұқсат жоқ. Ресейдің ғылым және жоғары білім министрі Валерий Фальков осылай деді.